Облысымызда биыл 22 арнаның табаны тазаланып, су жеткізу мүмкіндігі ұлғаяды. Бұл мақсатқа облыс қазынасына 247 миллион теңге қаржы бағытталып отыр. Бөлінген қаражатқа 113 шақырым су жиегі тазаланып аршылмақ. Бүгінгі таңда кестеге сай жүргізіліп жатқан осы жұмыстың 38% орындалып қойған. Осы және өзге де мәселелер табиғат қорғау мемлекеттік қазыналық кәсіпорынның жыл басынан бері атқарған жұмыстарының есеп беру жиында мәлім болды. Аталмыш кәсіпорын 2009 жылы облыс әкімі Асқар Мырзахметовтің бастамасымен республика бойынша алғаш болып ашылған. Бастапқыда табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының құрамында болған мекеме былтырдан бері ауыл шаруашылығы басқармасының қарамағына өткен. Бүгінде мұнда 74 қызметкер еңбек етеді. Арналарды тазалайтын арнайы техникалар да жеткілікті. Облысымызда 12 су қоймасы, 3 тоған 7 арна бар. Соның ішінде 5 су қоймасына күрделі жөндеу жүргізілген. Нәтижесінде дихандарға жылына 126 мың текше метр ағын су жеткізіліп берілуде. Ендігі мақсат адамдардың қауіпсіздігі үшін су қоймаларына дабыл қағу жүйесі мен бейне бақылау жүйелерін орнату болып отыр. Бұл үшін қажетті 95 миллион теңгеге сұраныс берілген. Коммуналдық кәсіпорынның негізгі мақсаты мынау шаруашылық қызметті жүзеге асыру. Біріншіден, екіншіден мемлекет меншігіндегі су шаруашылық құрылыстарын, нысандарын күтіп ұстау, пайдалану және олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету.